Осындай күнге келгенімізге қуаныштымыз. Университеттің осынша өркен жайғанына, 28 мыңдық студенті бар университет болғанына қатты қуанамыз. Осы қара шаңырақта білім алғанымызға мақтанамыз. Осы жерден алған тәрбие осы бүгінгі биігімізге, осы қазіргі ортада аман есен абыройлы жүргенімізге үлкен тірек болды. Соған қуаныштымыз. Мен бұл жігіттердің старостасы болғам заманында, оны да айта кету керек. Мінекей, енді содан бері 50 жыл өтті. Мінекей, Аллаға шүкіршілік, біраз азаматтарымыз ана жаққа кетіп қалды, өкінішке қарай. Қалғанымыздың бәріміз алдағы осы келесі айдың аяғына қарай бас қосып, осы Алматыда ескі өткен кеткенді еске алайық деп жиналайық деген ойымыз бар. Мына үлкен той құтты болсын барлығымызға. КазГУ өзгерген. Біз ескі корпуста оқығанбыз, анау төменгі жақта корпус. Мынау жаңа корпус өте керемет, әдемі, сондай үлкен әсер алып отыр. Бұдан 50 жыл бұрын біз осы университетке оқуға түскенде жүрегіміз жарылып, мәз болғанбыз. Енді 50 жылдан кейін біз осы университеттің түлегіміз деп мақтанып келдік бүгін. Сондықтан университетіміздің өскендігін, өркен жайғандығын естіп қуанып жатырмыз. Университетіміздің даңқы арта берсін, біз соған әрқашан тілектеспіз.